Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қадірменді көрермен қауым, бұл Аладоп YouTube арнасы және мен Ермұхамед Мәулен. Сонымен Қазақстан Премьер Лигасында болып жатқан жаңалықтарды, оқиғаларды тағы бір мәрте саралап өтсек болады. Осы өткен аптада өздеріңіз білесіздер, Қазақстан кәсіпқой футбол лигасының шағын жиналысы өтті. Қазақстан футбол федерациясының да бір кішігірім ақыл кеңес жұмыстары өтті. Соның қорытындысы бойынша мынандай жаңалықтар орын алды. Бұл біріншіден маған ұнамаған жаңалық. Рохус Шох деген ресей азаматы, яғни Жамбыл облысының тумасы, бірақ қазір ресей азаматы. Ол кісі Қазақстан кәсіпқой футбол лигасының басшысы, президенті, былайша айтқанда. Сол кісінің енді ықпалымен, шешімімен, расын айтқанда, жеті легионер алуға болады. Одан бөлік бізде 10 адамға дейін, өздеріңіз білесіздер, Еуразиялық ынтымақтастық одақтың ойыншылары жалпы командаға тіркеле алады. Алаңға қанша ұшықса да бәрібір. Жалпы сонда былайша айтқанда 11 футболшының 11-і де түгел легионер болады. Яғни бір мезетте 7 легионер алаңға шықса, қалған 4 адам, 4-еу бір Арменияның қақпашысы, Белоруссияның шойыншысы, Ресейдің бір ойыншысы деген сияқты сонда әңгімемен шықса, егер мысалы Атырау футбол клубы өткен жылы сөйтті ғой, түгел 11 адам ішінде бірде бір Қазақстанның паспорты бар, азаматы бар, азаматтығы бар футболшы алаңға шыққан жоқ. Тура сондай оқиға биыл бірнеше командада болып қалуы әбден ықтимал. Оған біз көз жеткіздік. Енді екінші мәселе, Қазақстан кәсіпқой футбол лигасының жалпы шешімі бойынша 2023 жылғы маусым аяқталған кезде Премьер Лигаға 3 команда ұшатын болды. Яғни соңғы 14-ші, 13-ші, 12-ші орында тұрған 3 команда Премьер Лигадан кететті. Оның орнына 1-ші лиганың бір ғана жеңімпазы көтеріледі. Ол Тұран болу мүмкін, Тараз болу мүмкін, енді ол ұзақ мәселе. 1-ші лигада биыл сондықтан өте қызықты, тартысты болады деген ойдамын. Айтпақшы, биыл 1-ші лиганың да атауы өзгерді, білесіздер. Юбет Қазақстан 1-ші лигасы деп аталады, яғни Юбет букмекерлік кеңсесі титулды демеуші болып саналады биылдан бастап. Енді тағы да бір мәселе, Қазақстан чемпионатына бір команда қатысады, қатыспайды деген даудамайлар болған, бұл Жетісу футбол клубы еді. Бірақ нақты енді қатысатындығы белгілі, өйткені бізде күнтізбе жарық көрді. 4-ші және 5-ші наурыз күндері, сенбі, жексенбі күндері Қазақстан Премьер Лигасының кезекті маусымы басталады. Онда Жетісу Талдықорғанда Ақтөбемен кездеседі. Талдықорғандағы стадион жағдайын біз білеміз, ол жерде қандай ойын болатындығын дөп басып айту қиын, қар жауатын шығар, жер енді жасыл алаң, жасанды алаңда ойнайды енді түсініп, соның өзінде де керемет бір әдемі футбол көреміз деп ойламаймын. Астана Шахтермен кездеседі, бұл Астана арена ішінде болады, сондықтан бұл өте жақсы сапалы ойын болып қалуы мүмкін. Ордабасы Каспи арасындағы кездесу осы Премьер Лиганың биылғы 23-ші жылғы версиясына қатысайын деп жатқан осы екі команда өте қатты күшейген. Бұл матчты расын айтқанда стадионда отырып көру керек сияқты менің ойымша. Өйткені Ордабасы деген енді масқара күшейіп алған. Өткен жолғы менің осы YouTube-тағы выпускымды көрсеңіздер, видеомды сонда мен айттым, бұл Ордабасы не істеп жатқандығы түсініксіз. Мықты ойыншылардың барлығын жинады. Кеше мына Асхат Тағыберген, Бауыржан Исламхан, тіпті Ғафуржан Сүйімбаев келіп қосылған. Және сонымен қатар мынау Бобыржан Абдухоликов деген Өзбекстанның мықты шабуылшысы бар, Белоруссия чемпионатында көзге түсіп жүрген. Соның өзі де Ордабасыға ауысып алыпты. Осындай масқара жаңалықтарды оқыдым. Бұл енді керемет жаңалықтар. Одан бөлек те жаңағы Владислав Васильев бар, Акмаль Бахтияров бар, өте мықты ойыншылар. Сондықтан Ордабасы биыл менің ойымша чемпиондыққа таласатын сияқты Астана командасымен бірге. Өзі екі ғана команда қалып тұр ғой қазір. Тобыл командасы бар, енді оны чемпиондыққа таласатын ұжым деп ойламаймын өз басым. Тобыл Ақсумен кездеседі, қайта керісінше мына жерде Ақсу мықты күшейіп алған, бірақ оның да екі ойыншысы кетіп қалып отыр, білесіздер, Шымкент жаққа қарай. Қайрат Атырау арасындағы кездесу, бұл енді терезес тең деңгейлес командалар деп ойлаймын дәл қазір. Қайсар, енді Қайраттың басымдылығы болады түсініктім. Қайсар мен Қызылжар арасындағы ойын бар. Қайсар командасының ойыншылар құрамын мен кеше көріп шықтым. Баспасөз қызметі
жазыпты, маған ұнағаны Қайсар командасы өткен жылы 7 гол соққан Бағдаулет Зүлфикаров деген ойыншыны алыпты, және өзінің бұрынғы талант шабуылшыларының бірі Елжас Алтынбековты қайтарған. Қазақ жігіттер көп: Данияр Әлімжан, Өркен Махан, Мағжан Бауыржан, Бекзат Құрманбекұлы, Дидар Жалмұхан деген сияқты жігіттер, Қуаныш Қалмұратов, Әділет Кеңесбек Тараз сапынан ауысқан, мінекей осындай жігіттерді жинап алыпты. Енді қазақы бір қаймағы бұзылмаған тағы да сол команда Қайсар ойын деп тұр. Тараздың орнын биыл сол Қайсар басайын деп тұр. Одан бөлек енді Қызылжармен кездеседі. Қызылжар ешқандай күшейіп жатқан жоқ, керісінше мықты ойыншылар кетіп қалған. Жағдай қиын бұл команданың, Әли Әлиев бірден ойлап таппаса. Мақтарал Оқжетпес арасындағы матч, бұл енді тағы да сол Премьер Лиганың аутсайдерлері деп айтамыз маусымның басында, өйткені күшейіп жатқан ойыншылар алып жатқан жағдайларын біз байқап отырмыз. Оқжетпес бір масқара, өте бір нашар трансфер жасапты. Брикнер деген футболшыны алыпты. Мұнда ойнаған матчтарында жиі ереже бұзатын футболшы ретінде танылған екен. Иван Брикнер деген ойыншы Украинаның Сумы, Олимпик, Рух, Львов деген командаларды ойнаған. Мінекей осындай ойыншыны алыпты. Өте жиі ереже бұзатын футболшы екен. Көреміз енді, Оқжетпесте бір тамаша бір комбинациялық ойын ойнайтын команда емес, сондықтан ойын тәртібін бұзып, осылай стандарттарға сеніп, әупірімдеп әйтеуір өтетін шығар деген ойдамыз. Одан бөлек енді трансферлерге тоқталатын болсақ, мына жерде командаларда мен енді Астана командасы туралы айтайын. Бұл командаға байланысты менде қазір бір ақпарат бар, бірақ ол ресмиленген жоқ, нақты емес. Бұны қазір инсайт ретінде қабылдасаңыздар болады. Өткен жылғы чемпионаттың бомбардирі, сұрмергені Атырау командасының ойыншысы Арсений Филиппович. Осы футболшы Астана командасына ауысуы осы жақын арада бір екі күнде шешілу керек дейді, және жалақысы да шамамен 8 миллион теңгені құрайды дейді кейбір дерек көздер. Бұл ресми ақпарат емес. 8 миллион теңге 15 мың евро көлеміндегі жалақы. Ақтөбе сапында енді Лука Гадрани деген футболшыны алды, білесіздер. Асағат одан кейін ірі трансфер болған жоқ. Енді Милош Райчкевичті қоса кетейік. Жалпы Премьер Лиганың 5-6 турларында бапкер ауыстыра бастайды кейбір командалар. Сол командалардың ішінде менің ойымша Тобыл, Ақтөбе, Шахтер секілді командалар болатын сияқты. Ең алғашқы кандидаттар бапкер ауыстыратын. Мінекей осындай жағдай. Қайрат оқу-жаттығу жиындарын өзінің Алматыдағы үйінде өткізіп жатыр, көріп жатырмыз. Жауап ауыл голды топырлатып жатыр, өте тамаша. Қасында Шушиначев бар, басқа да жігіттер келген. Академиядан жалпы орташа команда. Ордабасы енді масқара күшейіп алды дедім. Бұлар тіпті Еуропа конференция лигасының топтық кезеңіне шығамыз деген мақсат қойыпты. Енді қазір 2 жыл бойы футбол ойнамаған Бауыржан Исламхан бар бұл командада. Біртіндеп әр тур сайын алаңға шыға берсе, Сиднев оның тілін тапса, екеуі тактикалық тұрғыда бірін-бірін түсінсе, демек тура сол жазда конференция лигасының іріктеу басталғанда Бауыржан дәл бабында болады деп ойлаймын. Еурокубокты көрген футболшылар, Бауыржан енді сондай тәжірибелі адам, қасындағы футболшылар да сондай, Ордабасыға сенім артуға болады. Биыл өте жақсы күшейіп жатыр. Бірақ енді Ордабасының бұрынғы 6 миллиард теңге қарызы қайда жоқ болып кеткен, мен қазір жауап бермеймін. Бұл тылсым дүние. Қазақ футболында осындай тылсым дүниелер өте көп, сондықтан осындай жағдай. Бұл команданың спорттық директоры Ұлықбек Асанбаев екенін айта кетейін. Сол кісіге байланысты бір ақпарат бар. Ол кісі енді осындай футболшыларды Өзбекстаннан, Белоруссиядан жаңағыдай мықты жинап жатқан көріп отырсыздар. Спорт директоры, жаңағы клубтың басшысы, президенті Бауыржан Абдулбаитов деген кісілердің енді жұмысы мені расын айтқанда қазір таңғалдырып отыр. Одан кейін жаңағы Шахтер командасына байланысты айтатын болсам, бұл жаңа Игорь Солошенко деген кісіні алыпты, бапкер, жаңадан тәжірибе жинайды дейді. Өткен жолғы видеомда бір кісі комментарий жазыпты, мен оқыдым. Солошенко Шахтер Болатпен жақсы нәтиже көрсеткен, енді жұмысқа келіп жатыр, бәрі тәжірибелі болып тумайды деген сияқты пікір айтыпты. Иә, рас, көреміз, бірақ дегенмен Премьер Лигада сәл деңгей жоғарылау. Шахтер Болаттың өзі бірінші лигада масқара, бір керемет, ерекше ойынымен көзге түскен ұжым емес еді негізі. Одан кейін Шахтерге Рома Мұртазаев қайтып келген, ол өте қуанышты жағдай мен үшін.
өзің туған жерінде командада ойнау. Биыл бір салыстырма жұмысын жүргізім деп отыр сіздерге. 2013 жылы қарағандылық Шахтер Скендербеуді, Батыны жеңді, Селтикті жеңді, сөйтіп Еуропа лигасының топтық кезеңінде ойнаған. Қазақтың тұңғыш командасы топтық кезеңінде ойнаған. Міне, соған биыл 10 жыл толып отыр. Ал 10 жылдан кейін Шахтер қазір қандай жағдайда? Премьер лигадан шығып қалатын командалардың қатарында. Осындай жағдайға тап болдым. Тұрақсыздық жоқ. Сол кезде жұмыс істеген адамдар әкім ауысқан кезде қызметтен кетіп қалған. Бәрі сондай ескі жүйенің кесірі. Неге сол кезде жұмыс істеген адамдар сол команданы одан ары қарай дамыта бермеді? Неге жұмыс істемеді деген кейде ой келеді. Мінекей, ол да бір қазақ футболында бар ерекшеліктің бірі. Тұрақтылықтың жоқтығы. Екіншіден, қаржы бір жылы бар ма? Керемет өнер көрсетеді, жақсы футболшылар жинайды. Келесі жылы қаржы болмаған кезде ол өте қиын жағдайға түсіп, Премьер лигадан шығып қалатын командалардың қатарына кіріп кандидат болады. Енді ол түбінде қалып кетуі де мүмкін, қалмауы да мүмкін. Енді ол спорттық жағдай ғой, оған жауап бермейміз, бірақ кандидат солардың арасында. Мінекей, осындай сұрақ туындайды. Демек, өзінің базасы болмаса, академиясы мықты болмаса, тәрбиелеп жатқан жас балалары мықты болмаса, болашаққа жұмыс істемесе, бүкіл қазақ футболының көрген күні осындай. Қазір одан бөлек мынау Атырау командасына байланысты осы жағынан мен айтқым келіп отыр. Өткен жылы бардым да көрдім. Суды ремонтник деген қаусақ болған қирап қалудың аз-ақ алдында тұрған кеңсені мынау Әлішер Абсалямов, Эрнест Есмағамбетов деген жігіттер көтерді, өздері демеуші тауып, қаржы тауып ремонттады, сөйтіп әйтеуір бетін бері қаратып қойып қойды. Енді оны одан ары қарай жасау керек. Одан бөлек қазір мына трансферлер де мықты. Стасевич деген Белоруссияның өте мықты ойыншысын алыпты. Одан бөлек те жақсы трансферлер жасап жатыр. Сол белоруссиялық маманға сеніп отыр. Енді аз ғана қаржымен осындай жұмыстар атқарып жатыр екен. Оларға да сәттілік тілеймін. Енді алдағы матчтарынан біз көреміз ойынның деңгейі қандай болады екен. Мінекей, жалпы айтатын әңгімем осы. Қадірменді достар, Аладоп YouTube арнасына тіркеле кетіңіздер. Біздің барған сайын оқырмандарымыздың саны көбейіп жатыр. Жуырда КПЛ басталады. Сол кезде мен міндетті түрде неше түрлі қызықты оқиғаларды айтамын. Сол кезде менің арнамда бірге болыңыздар, қолдау білдіре жүріңіздер, комментарийлеріңізді аямаңыздар. Лайк басыңыздар демей қойын, лайкты онсыз да топырлап жақсы басып жатсыздар, оған ешқандай шағым жоқ. Және Аладоп деген промокод арқылы Юбет букмекерлік кеңсесіне тіркелсеңіздер, 5000 теңге сыйақы аласыздар. Оны енді мен ешкімді қинамаймын, алсаңыздар болады, алмасаңыздар да болады дегендей. Сау сәлеметте болыңыздар, жеңісті күндерде жүздескенше ағайын.